Аймағымызға бұйылғы жылы еліміздің оңтүстік облыстарынан және шетелден 460 отбасы көшіп келеді деп жоспарланып отыр. Оларда қарсы алуға облыс дайын. Келетін әр адамға 84125 теңге көлемінде жәрдемақы беріледі. Одан бөлек бір жылға баспана жалдау құнын мемлекет көтереді. Екібастұз қаласына көшіп келген қандастарымыз бен тілшіміз арнайы жолыққан болатын. Толығырақ келесі бейнематериалда. Омаровтар әулеті Екібастұзға Өзбекстан Республикасынан келді. Қазір арендалық пәтерде тұрады. Баспана жалақысы мемлекет тарапынан төленет. Ең бастысы, отбасы мүшелері жұмыспен қамтылған. Соның арқасында тұрмыстық жағдай біраз жинақталып, енсе көтеріп қалды. Мен былтыр 2017 жылы мамыр айында Өзбекстан Республикасы Зарыпша қаласына көшіп келдім. Өзім кәсібім бойынша мен инженер-строительмін. Бұл жерде көшкен уақытымызда ойладық. Күдіктендік барған уақытта біздер жұмыс болар мекен болмас бекен деп. Бүгін күнде жұмыс істеп отырыппын өз Екібастұз қаласы әкімдігінің құрылыс бөлімінде өз мамандығым өз салам бойынша. Резюме тастадым. Резюме бойынша бірнеше күннен кейін шақыртты. Сол шақырып жұмысқа кіріп кеттім. Былтырғы жылы Екібастұз қаласы 20 отбасын қабылдады. Олардың алды жұмысқа тұрып, кейбірі өз кәсібін ашып жатыр. Тарихи отаным, бабамның елі, жері деп, алыстан атартып келген ағайынның бүгінде көңілі тоқ. Ал Екібастұз қалалық әкімшілігі биыл шетелден тағы 30 отбасын қабылдамақ. Олардың арасында оңтүстік аймақтардан көшіп келіп жатқан жерлестеріміз де бар. Ата-бабамыздың туған жеріне, тарихи мекенімізге келейік деп осы ата-бабамыздың әке, ата-аналарымыздың армандарын орындадық. Келіп, бауырларым онда бұрын осында келіп орналасқан. Сосын біздер келдік, бала шағамыз бен балаларымыз келіп, өзінің мамандығымен жұмысқа орналасты. Барлық жердегі жаңағы қазақтарды жинап, батқан осы Назарбаев Нұрсұлтан елбасына барлығына рахмет айтамыз. Біздің әке-шешелерімізді бізге жаңағы осылай жаңағы не дейді, пана көрсетіп, өстіп, қарсы алып атқанына. Елге ел қосылса құт, көш көлікті болып, қоныс сайлы, көңіл жайлы болғай.